Арнамызға жаңа қосылған барша көрерменге таң шуақты болсын, күндеріңіз сәтті өтсін, жағымды жаңалықтарға толы болсын деген назарымат тілегімізді білдіре отыра, біз эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Қонақжа студиямызға келіп жайғасқан әдеттегідей меймандарымыз бар. Ендеше қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Құрманов Нұрхат Азамадинұлы және Махатаев Рауан Мейрамбекұлы кәсіпкерлер бүгінгі біздің студиямызда қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Қайырлы таң, қайырлы таң. Таң шуақты болсын. Студиямыздың төрінде көргенімізге қуаныштымыз. Арнайлап уақыттарыңызды бөліп, сұхбатқа келіп жатқандарыңыз үшін ризашылығымызды білдіреміз. Ендеше қазіргі кезде кәсіп бастаудың қиындығы туралы және оның қыр-сырына қарай тоқтала өтсек өздеріңізбен бірге. Қазір қандай кәсіппен айналысып жатырсыздар? Алдымен осыдан бастайық. Өзімізді таныстырып көрейінші. Есімім Рауан болады, досым Нұрхат. Осы жеке кәсіппен айналысып жүргенімізге 3-4 жылдай болды мебель саласында. Енді мебель саласы қазір қарқынды даму үстінде, өйткені салынып жатқан қазір үйлер көп. Сол үшін де қазір енді жақсы дамып келе жатыр. Бүгінгі енді біздің тақырыбымыз естімеген елде көп деп аталады. Осы тақырып аясында қазір жиһаздарды, үй жиһаздарын таңдау барысында не нәрсеге мән беру керек деген сияқты тың ақпараттармен бөлісе өтіңіздер. Әрине, жалпы жиһаз таңдаған кезде ең алдымен оның бірінші дизайны, енді қазір уақытта дизайны, екіншіден оның фурнитура деп айтады, енді общий тілде соған мән беру керек. Егер де дизайн қазіргі уақытта енді жыл сайын жаңа стильдер, жаңа дизайндар келіп жатқаннан кейін сонда дизайнмен салса ол қымбатқа шығатын болады. Ал фурнитура келетін болсақ, ол неше түрлі фурнитура бар. Соған мән беру керек. Немецкий бар, китайский бар, российский бар, қазақстандықы тоже да бар. Солардың бәріне мән беріп қарасаңыздар, негізі өзіміз немецкий өнімді пайдаланған жақсы көреміз. Өйткені сапасы жоғары, соған мән берген дұрыс деп ойлаймын. Енді расымен көбісі осы жиһаз таңдағанда біршама қателіктер жіберіп жатады, оның ішінде осы бір жиһаздың, яғни материалына байланысты, қандай өнімнен шығарғанын өзіңіз айтып отырсыз ғой. Одан да бөлек тағы нені ескеру керек? Нені ескеру керек? Жалпы жиһаздан бөлек ең алдымен мына столешница деп айтады. Столешница қатты мән беру керек. Столешница қатты мән беру керек. Оның үш түрі бар. Искусственный камень, эйгер, ағаш түрі бар. Соларға үшеуінің ең жақсы ол искусственный камень. Соған мән беру керек. Желательно соны таңдаған дұрыс деп ойлаймын өзім. Тағы да бір. Енді немістік не болмаса француздық үй жиһаз түрлері деп айтып жатамыз. Негізі оның құрастырылу байланысты жағында да күрделі болуы мүмкін. Арнайы инструкциясы болады ғой. Енді соған баса мән берген дұрыс па таңдалу кезінде? Әрине. Бір ғана жауап әрине дейсіз. Қандай ағаштан жасалу керек деген секілді сұрақты ондай да болып жатады енді. Қандай ағаштан енді еменнен, қайыңнан деп айтып жатады, шыдамдылығы қандай болады, суға төтеп беруі, егер үйді ызғар басатын болса, дымқыл басатын болса, ол қаншалықты шыдамды болады? Былай жалпы жиһаз екі материалдан жасалынады. Бірі LDSP деген материал, ағаш түрі, екінші MDF. MDF ол негізгі бөлігі, есіктердің бәрі MDF-тен жасалады. Ол суға төзімді, ыстықтан қорықпайтын материал. Оны арнайы станокпен жабыстырылады, арнайы станокпен краскіленеді. LDSP ол осы Россия қаласынан әкеліп тұратын дайын ағаш өнімі. Осы бір үй жиһаздарын сатып алу кезінде бір алаяқтардың құрбаны болып қалып жататын азаматтарымыз кездесіп жатады көбіне. Не болмаса ол тапсырыс кезінде онлайн тапсырыс беру арқылы шетелдерден алып келіп береміз дейді, бірақ сәйкесінше ауыздарын сипап қалуы әбді мүмкін. Үй жиһаздарын сатып алу кезінде бұл енді үлкен сумма ғой. Үлкен сумманы бірден салып жібермей алаяқтардың құрбаны болмау үшін не істеу керек? Ең бастысы сол официант дейді ғой қазір, енді договормен негізі жұмыс жасау керек. Қазір енді үштің бірі қазір жиһаз өндіретін бәрі ашып салған қазір көбінесе. Сол үшін как-то сенімді өндіретін жаңағы фирмалар, компаниялар тапқан дұрыс деп ойлаймын. Ең бастысы сол дұрыс сенімді адам табу керек өндіретін, сол жиһаз өндіретін, өйткені қазір көп қой. Конкуренция көп қазір салады, осы салада негізі. Қазір өздеріңізді біліп жатқан шығарсыз, көріп жатқан шығарсыз, машинеке деген кино шықты. Ол кезде осы жиһазында бір бейнесі көрсетіліп кеткен. Жиһазда ол маражаты көп кәсіптің бірі біріншіден. Ең алдымен жаңа айтып отырғандай договормен жұмыс жасау керек. Әрине договормен жұмыс жасап оның
арнайы өзінің жеке тоғысы ба, IP-сі ба, соны арнайы өздері қарап тексеру керек клиент. Біріншіден, айтпесе, әркім осылай өзінің жалған ақпаратпен келіп, заказды алып кете береді. Енді бұл жерде барлығы заңды түрде жүру керек, иә? Сенгеніңіз бойынша. Енді әсіресе осы қыз балалар, ұзатылар сәтте міндетті түрде қыздың жасауын жасайды, одан бөлек жаңағыдай жиһаз таңдау, иә? Осы кезде ол жиһаз мейлінше біраз жылға төзімді болса екен деген бір арман болады бәрібір де. Енді шамамен жиһаз орташа, иә, орташа есеппен қанша уақытқа төзімді болуы мүмкін? Шамамен ең мықты деген. Ең мықты деген жаңағы сапасына біріншіден, клиенттің таңдауы өзінің сапасына байланысты болады. Әрине, ең мықты деген 10 жыл көлемінде ол өз сапасын жоғалтпауы қажет. Қызмет етеді, иә, 10 жыл көлемінде. Енді кәсіпкеріңізді бастағандарыңызға қанша жыл болды? 3-4 жылдай болып қалды. 3-4 жылдай болып қалды. Бұл енді қандай да бір мемлекеттік бағдарламаларға қатысу арқылы иемденген, не болмаса басталған кәсіп болды ма, әлде жеке өздеріңіздің жеке бастың бір амбициясы болды ма? Жеке өзіміз бастаған кәсіп негізі бұл. Кәсіпкерліктің түрі көп қой, неліктен осы жиһаз шығару дегенді таңдадыңыздар? Жаңа айтып кеткенде жиһаз саласы өзімізге біріншіден жалпы маражаты жақсы, және де өзімізге енді клиенттер бір қуаныш, өзімізге бір қуанышын рахметін алу бізге как-то удовольствие дейді ғой. Производство. Негізінде тәмамдаған мамандықтарыңыз, негізгі мамандықтарыңыз қандай? Менікі металлургия. Менікі теміржол. Бір-бірімен мүлдем байланысып келген ғой. Демек осы кәсіпті бастау кезде бір-бірлеріңізбен танысыңыздар ма? Жоқ, біздер кішкентайымыздан бірге өстік. Біздер өзіміз негізі Шалқар қаласынанбыз. Біздің Шалқар қаласынан. Шалқар қаласында негізі теміржол саласы жақсы дамыған енді. Кішкентайымыздан теміржолшы боламыз деп негізі өскенбіз ғой. Ақтөбеге келгелі біздер енді ойымыз өзгерді. Осы саланы көргеннен кейін. Теміржолдан да басқа жұмыс бар екен ғой деп. Иә, содан басқа да салалар, кәсіптер бар екен деген соны көзіміз жеткізіп, осы саламен айналысып бастадық. Қанша жылдық достықтарыңыз бар? 18 жыл. 18 жыл. Негізінде білесіздер ме, үнемі осы бизнесте достық жоқ деп айтып жатады. Иә, соны дәл менде сұрағым келіп отыр еді. Марк Цукербергтің айтатыны бар, біз досымыз екеуміз әлеуметтік желіні бірге жасаған болсақ та, бірақ арамызда достық қалмаған сияқты деген сияқты. Бұл кәсіп достықтарыңызға сызат түсіру мүмкін емес пе? Әрине, мүмкін болуы мүмкін, бірақ енді именно досымыз екеуміз арамызда ол нәрсе болмайды деп ойлаймын. Өйткені біздер бала кезден біргеміз. Бір нәрсе айтатын болсақ, бір бірімізді әрине тыңдау керек. Бұл жерде ешкім бастық емес, екеуміз бастықпыз. Сол үшін бір біріміздің сөйлеген өзіміздің ойымызды құптаймыз. Сол үшін ондай кикілжің болады деп ойламаймын. Мүмкін досыңыздың пікірі басқаша шығар? Жоқ, бізде ондай жағдай болып тұрады. Негізі конфликт дейді ғой, ондай ше. Критика болып тұрады, бірақ соны бірге шешеміз де, екеуміз ақылдасып, ортақ бір шешімге келеміз дейді. Бұл жиһаз жасау идеясы кімдікі еді негізі? Екі адамға бірдей бір мезетте бір ойдың келуі мүмкін емес қой. Алғаш бастама болатын біреу болу керек. Қайсыңыз болдыңыздар? Мен жиһаз саласына қызыққанмен, өйткені мен өзімнің ағам үлкен кәсіпкер, қазір уақытта сол кісінің осы жиһаз саласына қызығып жүргенін көргем. Сол кісіден білім алғам, тәрбие. Сол кісіден үйреніп осы жиһаз саласына келген досымсын шақырдым қасыма. Енді кез келген істі бастау үшін міндетті түрде соған байланысты бір өзіңізге керекті білім керек қой бәрібір де. Енді мүмкін осында бір мастер класстар немесе белгілі бір курстарды өткен шығарсыздар, иә? Практика бойымен кеттік. Біздер бір бірімізді толықтырып тұрдық қой. Бұл Нұрхат енді өзі мебель саласында маған дейін болды ғой. Мен SMM, мобилография деген салаларды жақсы. Екеуміз таргеттейік, реклама жағын бәрін бірімізді толықтырдық деген біз. Осы кәсіп маркетингке жауап бересіз ба? Мен производствоға жауап беремін. Екеуміз сол бірімізді толықтырып, басында ашқан кезде де сол келісіп алғанбыз. Қазір сұраныс қалай? Сұраныс өте көп. Өйткені қазір өзіміздің бренд сазда өтетіп жатыр. Сол үшін сұраныс өте көп. Сосын қазір уақытта енді танымал кәсіпкерлерге, танымал адамдарға жиһаз қондырғаннан кейін қазір айтады сарафан бизнес. Сарафан. Сол мен кәсібіміз әйтеуір алланың қалауымен
өрге домалап жатыр қазір уақытта. Енді көбіне қандай жиһаз түрлеріне тапсырыс түседі сіздерге? Асы жиһазы көбінесе шкаф. Ал асы жиһазына байланысты қандай әсіресе өнім түрлеріне енді қандай өнімге көбіне сұраныс болады? Енді асы үй болғаннан кейін ол көбіне мына ыстыққа төзімді болу керек деген секілді. Жалпы асы жиһазына көп сұраныс ие, ыстыққа төзімді ол жаңағы айтып өткенде MDF краска деген материал бар. Ол ыстыққа төзімді, судан қорықпайтын материал. Әрине соны клиенттер көп таңдайды. Жаңа сапасы 10 жылға дейін шыдайды. Сол үшін өзіміз клиентке ұсынамыз осы сапасы жоғары бұйымды, өнімді. Сосын енді өзімізге енді что қуаныш бір жағынан клиент риза. Енді қазіргі таңда көбіне қандай дизайндегі ас үйлер былай жалпы айтқанда хит деп айтады ғой, енді көбіне сұраныста. Трендтегі. Түстері мүмкін. Қазіргі түсте қазір модерн стилінде минимализм дейді ғой қазір де көбінесе. Қарапайым. Ручкасыз. Интегрированный ручкасымен минимализм стиль қазір уақытта трендте, және де қазір қарап жатсаңыз заман дамыған витринамен, стекломен әдемі жасауға болады, сол минимализм стильді қосып бірге. Қазір ас үйге арналған кеңестер көп. Ол кеңестер туралы неге сұрап жатырмын? Себебі осы ас үй жиһаздарын белгілі бір қоспалар арқылы жуып, бірнеше жыл бойы тұрған кірде, не болмаса дақтан сақтауға болады деген сияқты кеңестер де айтылып жатады. Сәйкесінше оны қолданып көрген кейбір қыз келіншектер, не болмаса ас үйдің ханшайымдары деп айтуға болады, ол ас үй жиһазын бүлдіріп алып жатады. Сырлы бояуының кетіп қалуы, не болмаса түсін мүлдем жоғалтып жіберуі деген сияқты. Бұндай келеңсіздіктерге тап болмас үшін не істеу керек? Ең алдымен кеңеске жүгінбеу керек пе? Әлде жиһазды таңдау кезінде оның түсіне баса мән беру керек бола ма? Және қандай түспен боялған, және сол майлы сырлы бояуды сақтап қалу үшін қандай техникаларды қолдану қажет болады негізі? Ең алдымен ас үй жиһазына әрине сапасы жоғары материал, сапасы жоғары материал алса әрине ұзақ қызмет етеді. Екіншіден ас үй жиһазы біріншіден күтім керек. Күтім. Әйел адам өзінің күтімі болмаса, ол қанша сапасы жоғары материал болса да, ол өзінің үйренің яғни ақтамайды деп ойлаймын өзім. Алға қойып отырған негізгі жоспарларыңызбен бөлісе өтірулеріңізге болады. Енді жоспарымыз алда қойған тек алдаға әрі жүре беру, тек команда дейді ғой, соны толықтырып көбейтіп алдағы уақытта жоспарларымыз көп. Енді жаңа өзіміздің дизайнымызды алып келгіміз келеді ақ Қазақстанға. Өзіміз ойластырған. Қазір енді дизайн, әлемде дизайндар шығып жатыр, жаңа дизайндар. Соларды енді Қазақстанда қазір жоқ. Соларды алып келсек па деген сол жоспарымыз бар. Ендеше сіздердің жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Бағдарламамызға келіп сұхбат бергендеріңіз үшін рахмет. Алдағы уақытта жұмыстарыңыз өркендей берсін, достықтарыңызға сызат түспесін, ары қарай жалғасын таба берсін дегіміз келеді.